Референдум кезінде әрбір азаматтың дауысы маңызды. Солтүстік Қазақстан облысына барған республикалық халықтық штаб мүшелері осылай деп есептейді. Олар халықпен кездесіп, аястың тиімді тұстары туралы айтты. Әсіресе энергия тапшылығы мәселесіне жіті тоқталды. Айтуларынша, қазір жылына 2 миллиард гигаватт тапшы. Аймақтар жарықсыз қалмау үшін еліміз энергияны көрші мемлекеттерден сатып алуға мәжбүр. Аяс салу жөніндегі жалпы халықтық референдумның өткізілуі елімізде азаматтық қоғамның қалыптасуына үлкен үлес қосып отырған адам, дейді штаб мүшелері. Бұл мемлекет басшысының халық үніне құлақ асатын концепциясын іске асырудағы ең бір негізгі бағыттарының бірі. Яғни еліміздегі еститін мемлекет принципінің жұмыс жасайтынын және осындай халық пен билік арасындағы ашықтық формуласын сақтау мақсатындағы жасалып отқан үлкен қадам. Сол себептен референдумға барып, әркім өзінің таңдауын жасау өте маңызды деп есептеймін.